Шахарда қоғамдық көліктің жолақысы қымбаттайды. Қазіргі таңда көлік картасын пайдаланатын қала тұрғындары үшін билет құны 80 теңге, ал картасы жолаушылар 150 теңге төлейді. Тарифтердің көтерілуі автобус паркіндегі бірқатар мәселелерді шешуге септігін тигізеді, дейді мамандар. Оның ең негізгісі кадр тапшылығы. Бұл жөнінде көкшетаулықтардың пікірі қандай? Тілшіміз айтсын. 100 теңге өскен особо қатты олай өзгеріс бермейді, өйткені қалай айтсам болады, бәрібір қалтадан шығатын ақша сол ғой. Оған ешқандай условия сұраудың қажеті жоқ. Тек если жағдай тағы өсетін болып жатса, ол кезде маршруттың санын көбейту керек деп ойлаймын. Бізге пенсия қосылған жоқ, шамалақ 100 теңге ше. 100 теңге не болады? Сондықтан қымбат деп ойлаймын. Сорталығында 5 жыл бойы қоғамдық көліктің жолақысы өскен жоқ. Былтыр автобус паркінің өкілдері ағымдағы тарифтерді қайта қарау туралы ұсыныс білдірді. Алайда бұл мәселе кейінге шегерілген еді. Қазіргі таңда автобус паркінде 20 жүргізуші жетіспейді. Сондықтан қызметкерлердің жалақысын көтеру көзделген. Жолақының қымбаттауы да осы себептен. Алайда бұл жаңалыққа тұрғындардың бәрі наразы деуге келмейді. Асхат Қайыңбаев жолаушыларды тасымалдайтын кәсіпорынның ұйғарымын қолдайтынын айтады. Это нормально, зачем? Ну... Бұл қалыпты жағдай деп ойлаймын. Дизель отынының, жағар-жағармайдың, газдың бағасы өсіп жатыр. Олар да табыс табу қажет қой. Шығынға шырап жабылып жатқаны қаншама. Ол бізге қажет пе? Одан да жұмысын жалғастыра берсін. Қазір таксидің бағасы шарықтап кеткен. 100 теңге ештеңе емес қой. Айта кету керек, жаңашылдықтың қашан енетіні әлі белгісіз. Сондай-ақ көлік картасынсыз жол жүру бағасының мәселесі қарастырылып отыр. Ол 180 не 200 теңгеге дейін өсуі мүмкін. Бұл мәселе өткен жылдың соңында да айтылды. Шешу жолдары талқыланды. Бірақ толық қарастырылуы 2023 жылға ауыстырылды. Тарифтің 100 теңгеге дейін өсуін күтеміз. Жолаушыларды тасымалдау қашанда табысынан шығыны көп кәсіп түрі. Субсидиялау толық көлемде жүргізілмейді. Кәсіпорынның тұрақты жұмыс істеуі үшін жолақысын көтеру қажеттілігі туындап отыр. Қазақстанда 12 мың автобус паркі бар, оның 9 мыңы жекеменшік қолына өткен. Автобустардың 40%-нен астамы 7 жылдан бері пайдаланып келеді. Мемлекет тарапынан ашылған автобус паркінің үлесі әлдеқайда төмен. 312 бағытты қамтитын 3 мың автобус қана бар. Ал жекеменшік жолаушы тасымалдайтын кәсіпорындар 2 мыңға жуық бағытты қамтып отыр. Сондықтан елімізде кәсіпорындарды жекешелендіру мәселесі қарастырылуда. Анна Рахымжан, Айгерім Бегенова, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпарат.